Милли ғұрып ғадәтләріне, мәдәниетіне ұнатмайлар. Татарстаннан ирақ орнашсалар да, элемтәләр үзілмей. Сібір татарлары кімнер алар? Эфирде таяны нұқтасы тапшыруы, студияда Алмаз Ғафиятов есәмісіз. Хәйлі кеш, мұхтарам қонақлар, бүгін шынында сібір татарлары тарихын үйренуші, хам оман сібір татарлары болған шақыстарын әлігі студияға жиды, хам біздің білен әлімтеді Рузиль Бикинеев табылаша, оған сөзін сонырақ берірбіз. Дамир әфенді, сібір татарлары дегенде, әміне біз түмен татарлары, біз Нижгар татарлары дейбіз, әміне сібір татарлары дегенде, қойсы шәхірлер кіре, бұн бетінде біргіне шәхіріні бірләштіруші, біргіне жеріні бірләштіруші түшінші түгіл, міне кімнер кіре аларға? Бо бердавати тринчатту гел, оно таке тибакчилик магнеси да бар, бар етнік магнеси да. Лагуман алганда сиверде бер ярти мільйон татар яши, оно купчилик кенбатч сиверде урнашкан. Нешто кенбатч та сивер кенбатч сиверде ят татарларнан бер 180-200 менге ол жирле сивер татарлара. Яны шунда формулашкан, олар етнік яктан шунда халкайланыргендер, хам аннан соинде татар мільятнан бер кисеген айлангендер. Бо билгеле Запад дәуірде әшіленген ішілер, енді сібір татарларын мен ойлем формулашу башланған бұрынғы түркі қоханлықтан оқ. Бізді болған процесстарда бұраналарды, қыпшақпар кіріп еткен ораларына, сыңынан татар-монголдарда кіріп еткенлер ішілеріне, әм нұғайларда болғанында, ғымымен бік қатлалы етілген әзілі түркім. Хәм белгілі бұ түркімнің түрлі түбәктегі жерлі орынларда шулай өзіншәліктері бар. Қамырамында езілген, әйе, шынанда 2013 жылға яқынша 500 мүн татар еш едіп, шыларының 300 мүні қозан татарларына, 200 мүні сібір татарларына қоры едіп. Шулай мұ бұ? Бектігі әйтіп болмай, шынке сібір татарларының шақтығы, мұна бұ Еділ Урал бойынан көшкен татарлар бұлан никақлашып өткенлер. Шыңа көрінде тігі шыларының тұқымларда еші, ортақ ғайладан жығушыларда. Шыңа көрі түгіл көне кесіп әйтіп болмай, яқынша 200 мүн бар деп өліп сібір татарларының саны. Демек, мұнда, әгер де біз енді тарихқа көз салсаған саңылашыла, ләкен бұ сібір татарларына қос өзіншеліклерінде ашықлы істейді. Саня қан, мұна кімнер алар сібір татарлары, ненде кішілер алар, қам нәрсесілден ойырыла алар башқалардан? Мен сібірде 50 жыл ешедім, өзімнің шығышым білен Татарстаннан, Балташ районынан. Онда кеуге шығып, онда мені 50 жылдан сұң кері қозанға қойтты менде. Сібір татарлары білен мені оралашырға тұры келді. Мен көп кіне ауылларда болдым. Бүтін татар ауылларында да Омск өлкесінде еріп шыққа мандыр деп өлім. Оларының күн көрішілері, өзіншеліклері айырып, әйтіп болмай, олар қозанда ешеген татарлардан, ейсі Сібірден келген, Сібірде ешеген татарлардан айырылмайлар. Оларының тұрмыш етулері қазіргі вақытта, енді сұңғы вақытта бары тек өзілері үшін хайван асырап, өзілерінің жерлерін ішкәртіп, әлі ярайлыға шекер тұрыш кішілер бар, олар енді өзілеріне жерлер алып, шол жерлеріні ішкәртіп, онда сұлы шашып, бұдай шашып, оларыны ұрып жиып, оларыны әлі сатып та өзілерінің хайванларын ашатып, шулайтып күн көрелер. Әйінде шынсы ояныш, іш жиық. Онда үш бітті, енді біне 90-ші иллардан сұң бітінней қалқызлар торқалғаннан сұң сафқызлар да бітті, үш бітті, қалық үшсіз қолды. Хәм қазіргі күнде сібір татарларының көплері, онда сібір татарыда Татарстаннан келген мүм, башқы яқтан келгеннер мүм, олар түн яққа ішке баралар, вақты білен үшілер, ерлері, әхватын қызларынды иде балалар өттіріп, өзілерінің үйішлерін қорап, хайуанлар өршітіп, шулайтып тұрмыш алып баралар. Енді ойырым өзіншәліклері бар деп әйтмәс едім. Әнінде тенденция көзәтілі, әмін әлі күшілі ойық бүтін Сібірге көбірек барған болсалар. Қазір керісінші Дамир әфен Сібірден кетелер болып шығамы, мұна үш болмау сәбәплі шылық. Сібірден кеті бар, ол шуша тіге Ханты-Мансийскияғын Жилек жимышлар жерға, аушылықла шығырланырға, шуай көрінде әрбісінің өзінің хүнерлері бар. Бігерек тәтігі түмәлікесінің түн яқпарында ұрманлар, тайғалар арасында яшаушыларының. Мәселен, соғыс татарларында, анда бет соғыс татарларын қорасын, анда бәрәңгіні үстіру үшінде сен жерді көтәрекет ешанда су бек яқын. Шуай көрінде балық тұту бек қытаралған, анда қалқызларда бар елек шының бойынша. Халық қазір де шының бойынша шығырланы, шуай көрінде тіге шиклауық жиылар, Бұл айттілер әлі түмен яғында үзір пожарларда сон шиклі өкілер әзірек біткен екен деп. Шыңа көрі мені қалық қалушылайық зиян кетірі. Менің сонауларым бойынша бір ғойлы
Әгер де шоша сезон уақытында жиреклер жеп, шеклеуклер жеса, ол ярты миллион қандар ақшашларға мүмкен. Яғни, ешерге мүмкен барады, мүмкенлік бар. Хам өзіншеліклер тұрында сөйле башламыз екен, Азат әфенді шыңдан да мүне сібір татарлары, нендей образ мол, ол нендейдір ойрым, ешеу рәуіші мол, аларға мен әрсі әрқ басым? Дәшін әткенде мен сібір кеуі, мен сібірде бір іштапыр болғаным бар. Сібір татарлары көбірек Омскіде болдым. Хәм бик үршен, тұрыш, кең көңілі кішілер, бик емшағырақ бізге қарағанда бұрас. Сенке мен отам яғынан мешәр, мен чоқыстыра болам. Ну, әдек чоқыстып қарағаш, біздің кілер нешіктір қотарақ, деген нешіктір. Онда кішілер бик үшады мені, деген менталитетлары, қылықлары бик үшімдей яқым. Азат ғафу ет, анда конкуренция әзірек. Мұнда конкуренция бек күшті, шыңа көрі әзге қуаты ұлдырға керек. Әмі, не үшін әлігі торих оны үйренірге олынды ғысыз? Нәрсесі білән жәлі бетті ұлсызны? Башта қатыным Сібірде тары болғаш, атасы Үлен күлден, анасы Қырғаптан. Бұл ауларыны біраз үйрене башадым. Мен ғымамын тарих үлен қызықсынам. Хәм үйленге шол аулар білен қызықсына башадым дәйінде. Ауылылар қына жетмей екен, анар район білен қызықсына башадым, анар Омск үлкесі білен, анар Омск қына жетмей, шектер Тімен үлкесіне де көштім, хәм бітім қоя шыраған материалларын жиям, Дамер абының китапларын қоғаным бар, башқа ғалимдерінің китапларын қоғаным бар, анар шынасын, ескі қазір архивлар бі көп үлік басылған матбуғатларын шығаралар, Инқылапқа басылған қадар, Үлфәт газеттілері, Қияш газеттілері, нендейдір, Сибири газеттілерін, шыларыны ұқып, Сібір татарларынан келген хатларыны үйрене башадым, оқып хәм мәкәлілеріні, хәм бек қызық фикірлер менің шекілді. Қалар қайырын тоқталырбыз әлі ол фикірлерге. Зәліфа ханым, мұна шәжері, тарих дедік, мұна сіз нешік әлігі шерлікіні башадыңыз, хәм шулай оқ, нендерек қызықлы моментларға ехтебар еттігіз өзігіз? Қызықлы момент, не знаю, но мұна біздің ауылымыз Шықлар ауылы, Омска область, Тарский район, Шықлар ауылы. Так, значит, Шықлар – это шайықлар. Бухарадан келген болған 16 брат, ота бабаларымыз, ислам дейінің оп келгенлер Сібірге. Сібір татарларда болмаған ислам дейінің ол вақытына. Но хан, сибирский хан чақырған и келгенлер бірінші караван 1394-ші ел, біздің кафедра Омская так считает, келгенлер олар караван білен, 366 шайық болған. Олар ауыл-мауыл үйіріп, үреткенлер, ислам дейінге кетірге қаракет қылғанлар, олардың көбісін өтіріп бітіргенлер. 66 қолған, олар қойсы Бухараға қойтып кеткенлер, қойсы қолғанлар. 16 брат қолғанлар, біздің ауылыбызны анул, абасына бәлі. Неге солғанлар? Аха. И біздің ауылыбызда шайықлар. Ауылыбыз шайықлар. Соңынан, видимо, бош местный татарлардан. Жерлі татарлар енді, ай-ай-ай. И ауыл, қазір зұр ауыл. Зұр айып кеткен демек шуынан енді, ай-ай-ай. Қазір қәрлерін шығырайық. Мұна ойдар сөйлеп кетер өзің сен қой сияқлардан, әм нәрседер сөйлеу аласың өзің туған яқларын тұрында. Мен Тімен өлкесінің Дубал шахырынан оқыдым мұны 5-ші татар этнокомпаниялы мәктебінде, әм сәнәғәт мәктебін ойын құралары сайыны бойынша бітірдім. Қазір Қазанда ешім. Әуқадиев сімдегі Қазан музыка күлетінде оқиым. Өзім жүрлейім, бейім, музыка құраларында ойнайым. Хәм еш композитор болып шықтым. Неде тілді жүрлейсің сен? Татар тілді. Бірі үзік құсыда жылап сөйте аласың мұна шол татар тілінде? Сібір татар тілінде жүрлейім. Балының арға тұғып, Yürüyenim tey, metine kayıp bagırım kuzelim. Ellen yeller tüşüp teyisime.
Эфарин, кулшау игалы был алкышлар. Шынанда татар тіліне ұшош, лекин бары бір сібір татарларына хос үзіншеліклер сезілді кебік, Дамир аб. Сөз бір игалы біз Рузил Бекиниевқада. Мына Рузил, шынанда син нәрсәр бен шоғырлынайсың. Білгені біз ше бетінде келешек турында ойлағанда ол бары бір ешлерге де иқтибар етерге керектір. Син білгені біз ше бізнің ойдар кебік мұндай мұңлы жылар башқармасаң да рэп жырлайсың, хәм әлі интернетте сібір татарлар радиосы да бұлдырғансың. Мына шул хақта сөйлесең еді. 2016 жылда мен Сібір татар радионы ойлап шығардым. Вконтакте та группаны аттым. Мына бүгінгі күнге ана апарам анта түрлі шығарылышлар Сібір татар тілінде шығатын. Ана башқа рэп оқимын өзімнің туған тілімде. Жалай 2016 жылдан аны жасай бастадым. Қазір альбом жасаймын, рэп альбом. Аны уже бітіріп келемін. Скоренді жаздырғалы кетем. Шулай ук, мына өзегезнең телендә берничә сүз, берничә рэп укып китсәң, яхшы булыр иде. Сибир илем, сибир калыгым, минең сибир якларым, бер кытан килеп синең сусылаты юлларың, алыстагы аты елгаларың, куе булып үсәте кара урманнарың, тәрәс янта йырлап атсаты кышлар, үсәте пирамидлар, кайнайты цайлар, авыл урамнар тәтәмле яслар, кырлап яшәйтләр сибир татарлар. Мына бик яхшы шулай алкышлар. Димәк, әлеге җырлар һәм тагын нинди үзенчәлекләр бар телдә, әле бу хакта рекламадан сөйләшербез. Татарстан яңа ғасыр телеканалында таяу нүктәсе тапшыруы Сибир татарлары турында сөйләшәбез. Инде сон ягыннан тарихы турында Дамир әфәнде берни кадәр әйткән идек. Менә Сибир татарларына хас үзенчәлекләрне сез нәрсәләрне билгеләп үтәсез? Бу теманы сез җитди өйрәнгәнсез, шулай ук инде элек ничек булган, хәзер ниндирәк анда вазгыят, шуны да беләсез. Менә гомумән тулы мөхиткә бәя биргәндә менә сез нәрсәләр сөйләй алыр идегез? Татар этнографлары һәм безнең тел белгечләре дә Сибирне тулайым өйрәнделәр. Татарларның безнең ол материаллар керде барысы да татар этнографик атласына. Шуңа күрә без традицион культураларны яхшы беләбез бер татарларның. Әйтергә кирәк, менә гомуми элементлар булса да, безнең хуҗалык системасында да, мәдәниятдә дә аерымлыклар да бар. Менә берсе мин әйтеп киттем, Сибир татарларында игенчелек элегектән булган, тирлешлек тә үскән булган, әмма алар күп шөгыльләнгәннәр җыючылык белән. Традицион рәвештә шул гадәт бүген дә дәвам итә. Ягъни бер проблем булса, Сибир татарлары ачтан өлмәячәкләр. Алар урманга кирип, дәсә булса табып чыгачаклар. Һәм икенчесе, билгеле аларның теге традицион культураларында сакланган бик борынгы элементлар. Без онытмыйк, хәтта безнең Идегәй эпосының иң зур варианты Сибирдә язылган. Шуңа күрә Сибир татарларының теге гомуми уртак мәдәниятка керткән өлешләре элегелектән килә торган зур бер күренеш. Без аны истәттәбез гел, аннан соң билгеле Сибир татарларының локаль үзенчәлекләрдән нык сакланган. Мәсәлән, анда аларның үзләренең ишке төркемнәре бар. Алар бер-берсеннә шактый нык аерылалар, шул исәптән тел ягыннан да. Менә монда әйтеп кителде, бухарларның күшеп йөрләре, шартлар дип әйтәләр аларны. Алар бит Урта Азиядан килгән төркемнәр, һәм алар билгеле күшкән вакытта үзләренең мәдәният элементларын алып килгәннәр, исламда кешеләрәк булган аларда. Шуңа күрә алар шул килеш сакланганнар үзенчәлекләре белән һәм сибирләрне җирле халыкны исламга нык өйрәткәннәр. Хәтта менә күшеп килгән монда сүз булды, шәехләрнең үлүчләрнең каберләре бүген дә аерым Астана дигән мазарларда саклана. Ул Сибир татарлары аларга бик хөрмәт белән карыйлар. Һәм ул шундагы локаль мөселман җәмгыятын берләштерә торучы элементлар. Ягъни бездә андый каберләр юк, аларда бар да шундый. Күшеп килгән дидегез, һәм шулай ук тагын Сибир татарлары арасында күшеп киткән кешеләрнең фикере дә видео язмада бар. Тыңлап үтик әле аны дәвам иттерербез. Мин туып үстем Сибирдә, Омскида. Мин әти Томаштан Тюмен өлкәсеннән Арымаш районы Кисайкүл авылыннан 18-нче гасырда безнең әби бабаларыбыз Кочканнар Екатерина 2-нче язасыннан. Әни минем Омскида туып үсте. Аның әнисе минем әбием ул Собадан Тимиршек авылыннан 60-нче елда күчеп киткән шуннан. Минем бабай Киргап авылыннан Тара якларыннан Омск өлкәсендә. Әмма ләкин аның да тамырлары Башкортстаннан. Ә хәзер мин үзем Казанда яшим. Мин хатыным Чүпрәледән. Һәм андый кешеләр күптер инде алар. Менә татар милләте шулай инде ул. Кушылалар төрле төркемнәр анда башка җирдән киләләр күчеп үзәр аралашалар, уртак мәдәният барлыкка килә. Шулай милләт шулай ише. Һәм әби бабалар дигәндә әй язат әфәнде. Кыргап авыл дигән иде. Бу элек донлыклы авыл булган. Әмма хәзерге көндә кызганыч 4 йортта 8 кеше яши.
Сибір татарларының әгерді ауылы сақланса, келешегі бар әйе. Көп мәдір үміт бар. Әмі ауылар бітсе, шәхірді нешіктір яңадан елешірге, яңа мәдениетіні, хәм нешіктір шәхірінің ғырым ғадетлерін нешіктір... Сақылап қалу керек енді, әйе. Хәмсіз қатлар тұрында сөйлегеніңізді тапшырының бірінші өлішінде, мұна нәрселер барында, нені өзінші әлекілерге иқтибар еттігіз бұл? 100 ел үлік татарларды матбуғат барлыққа келгәш, түрлі тіпеклердің қатлар яза башылар. Мәктәп еқ, фәлән еқ, мұлла, онды. Хәм башқа Қазан губернылар, башқа губернылары білен бірге, табу губернысына шақты көп қатлар келеді. Демек, шындағы халық, бірік мәдәни яқты бірге болып ешейлі, хәм сырауларды бірік. Мәктәп, мәдресе бірге болық деген әйбір бірләшу бойынша, хәм мені шонды фикілер, мені барлық қатларда да шонды фикілер бірге біз бір милет деген сөз. Мені аңсы бік мұхим, әйе, шолай оқ. Демек күшлі болған әлігі? Мен шаққаттым. Сібір татарлары, мәселен, әмі 100 елілік бабалары бірләшу яғында болған. Хәм, әгер де біз енді тарих тұрында сөйлешеміз екен, Зәлифа ханым, шәжерелерінің әхәмиеті тұрында да бірінші сөз айтып кетсеңіз дейді. Шәжерелер болған, біздің қолықта болған шәжерелердің, 37-ші елдерді ол шәжерелерінің үйік қылғанлар, өзләрі құрқып, следственісімен. Балар біткен маңда, деме? Біткен, аға. Сіз аларын үйренесің ма? Мен өзімнің шәжеремні, біздің тұғымның шәжересін, кафедра этнографика Русенко Светлана Николаевна, дан топтым, 7-ші тұғым қатсы. 1794 елдан архивларда біздің инаятовлар тұғымы зафиксирован. Саня ханым, мәдениет тұрында да сөйлесек, келесі нанда мінәсі бір татарға мәдениет ішілеген. Шәжерелерінің сақлаушыларына астана сақлаушыда дегенлер. Әгер де бірер кіші ұл сақлы екен шәжерен өзінде, ұл жылына бір мәртебе хайван сойып, құрбан шалып, халық білен ұл ұқырға дейш болған дұға ұл қабірянына барып енді. Әгер де ол кіші өле екен, ол кімге де болса, бік шанышлық кішіге қолдыра тұрған болған, олар аның бік ұзын ғана енді шәжері ол бір үшер, дүрдер, етеуліқ кішілер онда язылған болған дейілған. Оларын түргәк білен шулай тұтқанлар. Әмі енді онды кіші болмай екен, онды кіші өзі өлсе, өзі білен бірге көмерге құшқан. Қызғанышқа қаршы онды шәжерелер юққа шыққанлар, хәтті ол кішінің қабірінің қойда екенін етмейлер. Мені оны біз барған едік, ол айтты, менің бабам шулай сақлаушы болған деп. Аннары шәжерені өзі білен бірге көмген, мені шындай. Демек шындай тарихи фактыларда бар. Шындай тарихи фактыларда бар. Әсіздің білен мәдениетін сөйлеші олдынан, әйдегіз бірге Сібір татарларының самауыр бүйінде қорабы деген, әрі араларсын давам еттірерміз. Яра. Бұл милли бүйі мұ, Саня ханым? Қамтағын енді мәдени өзіншеліклерге иқтибар еттігісіз? Мәдени өзіншеліклер, оларының бүйілері Сібір яғында көбірек тұпырдап бүйілер оларының көпкіне. Біздің көргені біз бар, Усишим районында бір апа бар еді. Ол мен ашыл бік ұстайтып тұпырдап бейдірі. Яңадан түменде көргенім бар, ол Ялутыр ауылында бір қатын. Ол бір 8-9 түрлі тұпырдауыны біле. Олар қатты оңға күрішті өзгерелер. Неше кетіп, кім көп мәт тұпырдау білен шындығы конкурслар өткәрі дебінде. Бәйгілерді айыштыралар. Ол Сібір халықларының бейу элементлары шындай. Ол тегі бізіне ояқтарлық ояқтарлық көтері бейулер қазірген шыққан нәсілер. Демек, нәсілер сақланған традициял элемент, мәдениет элементлары. Бұл бар тек Сібір татарлары бейулеріндегі нәмелі? Башқа халықтарда да бар шыңаршылар нәсілер бар. Сібір халықтарында. Хәм Рузилге ағынан сөзіні берек әлі. Рузил, шынанда бүгін қәл нешігірі екен, тотар тілінде оралышу бар ма? Яшылар білен нерші оралар өткерілі әмі? Ғымен, тотар мұхиті нендей анда? Ну, ауылларда әлі сақланған деп әткілі олады. Әмі тұраты әшетігіндер, яшылар, алар ұжы ұрыслашып кеткендер, ұрыс өсілер кән құшатлар. Ну, ауылда та ұжы яш бұғынлар рәтләп кәпләшмейдер ярым ауылларда. Ярым ауылларда яқшы сақланған тіл. Әсен не үшін мені тотарша жырлар қабылдың, шулық интернетті актив, үшенің ол барасын, нәрсе әттер әсені маңа? Айталмайын даже, мені
шалай өсі шантайын ой келді, радио ойыштырғалы интернатта жаңа башланып кетті. Өсім та тілімні яқшылап үйреніп, қысының сібір татар сөзліклерден яқшылап үйреніп, шалай ішіне бүгінгі күнкә сапарам. Хамсу, алға таба да шылай, давам еттер, шыңды ташылама, шынан да бәлкі сенің ортыңнан әлі башқаларда аңа еріп кетердір. Лекен, мұнда бию деп айттік, біз тарих деп айттік, шәжерелер тұрында сөйлештік, әлі милли ризықлары да бар сібір татарларын өзлеріне қос. Айдар, мұна шул хақта сөйлесен еді. Яратқан сібір татарларының ризығы, ол сібір бауырсағы. Ол төбәт әйкібік, кәбәт. Мұны кім әзірләді сенің? Әнеем пішірді. Әйтен бит, анда өзің жәліктері бар. Белгілі сібір татарлары итінің көбашылар, әлігіліктен олар малтықанлар, әмі балықтың да көбашылар. Сонан көрі аларының оригинал пішіретірген бәлішілеріне әйтірі керек балық бәлішілері бар. Бек тәмді бұла, түгі карайс балығын ішінде салып қойалар толы келіш, аны рахаттанып түгі зұр еттіріп, анан соң шығарып салалар, бек тәмді нәрсе. Белгілі балықларының бүтін түрлерінде тұталар, хамашылар. Ол біздің үшін ғадәті көрдісті ғой, бізді татар еш қына балықтың нәрсеке білмейді, оларың есімдерін де білмейді, онында әрбір балықтың есімі де білгелі, сонан көрі көпілі балықтың тұталар. Қыш күндерінде әлігерек вағыттан да, ұрамда, базарда ғойымен түгі ұлау білен кетіріп шығаралары балықтың, балық көбінден де. Хәм ондан сон белгелі түгі бізде болған ризықларға, шоған ризықлар да бар. Мәселен, олар түгі сүтіне қойнаталар, сүттен түрлі-түрлі ризықлар есілер, жеге ризықлар да бар сүттен ясытырған. Ол түгі үләндер салғананды, бізді әйрен дегендерсе, оларда да бар. Сонан көрі, олар ит, сүт, әм мін әйтем бетінде, ондан сон балық ашаптыралар. Хәм тіл өзіншеліктер тұтан сөйлегенде, ұзатымын мен әрсеге, әйе? Қазанға көшкен сібір татарлары білен сиешкені бар, шыны шақты. Олар хәм көбесі бізде мұнда балық жетмейді. Чынки, әлікке онда сібірде ешеген рационда балық көп болған, мұнда балық қазір болға ішіне шықтыр. Өзәрі шыңа ектебар етеді. Балықтан тілге көшек, мұна ішінан да ненде өзінші әліклер бар тілде, хәм сізді шулай оқ, енді неші тұрға жәпләндірген өзінші әліклер болды ма? Мен, мәселен, тіл ойырымлығым біраз фанатикада бар әлбәтті, әмі логикақтан, мен тіл білгеші түгіл, әмі логикақтан бітім тілі оңлашыла. Мәселен, мен Радловның 150 еліліке азылған текстларын ұқыған бар, оңлашыла. Ол Сібірде саяхат еткенде жүрлі әкиетлені язып алған, кейбі қарыфлар білен. Оны үш елдаш деген әкиетін ұқыған, нәқ біздіңше язылған, әзірек қарыфлары бошқа шарақ қана. Қам, Сібір татарларының милли өзіншеліклерін соқлап қалды. Соң, Яқаным, сіздің шәнерсе тойын ұқтасы болып тұра. Ауылда ешесе қалық, балалар да, хәм қалық өзі де ұл милли өзіншеліктің соқлый. Әммелекен қызғаныш, ауыллар қазір сирегейді, ауыллар қойбірләрі бітәлер. Ауылларда, енді ауыл кішкінейгеш, ауылдағы ешлер шәһәрге көшелер, ауылларда, әйттім бет, іш онда бік әз, бүтін кіші де бет жилек жи алмай, бүтін кіші де ұрман кесі алмай, бүтін сіде балық тұт алмай, ешлерге іш керек. Шоңа көралар, еш шәһәрге көшіп кетелер, ярый әлі, енді вақтыға ғана барып үшлесе, ол әлі онда ауылда қала. Ауылда іш болдырыға керек. Хәм ауылда әлбетті мәктәплеріні қайтарыға керек. Балалар үстін үшін оларға білім алсын үшін мәктеп те керек. Шулай ұқ, шифаханалар ұқ ауыл жерлерінде. Кішкене әгіне пунктларда ұқ, олар да бітті енді. Китапханаларын да бітірділер қызғанышқа қоршы, оларын да қойберлерін жауып қойдылар. Бітін ауылда түгіл, әмі көпкін ауылда. Әмі оларыны ешерту үшін, халықны ешерту үшін бар бір оларға бір ердем ету керек. Ауылларын жоғалтмышы сақларға керек. Хәм Дамир әфенді шолай қысқа шағын айтсек, біне 500 мүн татар деп әйттек, біне бұл санарыны соқылап қалуда, хәм бәлкі келешекте өстіруді нәрсе тойын тасыр болды. Енді проблема ол милли мәғариф проблемасы. Мен тімен әлкәсінде болғанда 90-шы елінде, онында езге ақы мәктеп бар, татар мәктебі. Қазір үш тапқыр кемеде. Оныңда көбісінде татар тілі әдебиетін дәріс бұрақына оқыталар. Шоңа көрі барлыққа келдім, яңа бік зұр проблема, милли тіл білен жерлі сөйлеушілерді бір-бірімен бірлестіріп алып бару оқыту процесін. Бұл мәселе хал етілмеген бізде, біздің мәғариф министрі да ол юнайшты әшілемей, шоңа көрі көтерілді мұнда ойрын бір қарекет, шоша жерлі сөйлеушілерді
оқытыра керек деген. Яғни жерлі сөйлештен яңа әдәби тіл жасап, шының негізінде шынал бару тұрында қағытушылар бар. Белгілі бұл ялғыш қора, шынки милли тіл білен жерлі сөйлештен бір-бірісіне қаршы келмейлер. Оларды бір-бірісіне ерақпластырға бола, но мұндың үшін дүния тәжірибесін үйренуге керек. Демек, мінглеген шоқырымнар айырып тұрса да, Сібір татарлары миллилікні ұнатмай шулыңайдан, ерақ жерлерде де милетіміз үсіште болсын деген тілекте сау болашамыз. Есенлікте көрішерге ясын.